Сын кездегі біздің негізгі қадам президенттің ұжымдық қауіпсіздікке жүгінгені болды. Осылай деген парламент мәжілісінің депутаты Бақытбек Смағұл, адам өмірінен қымбат еш нәрсе жоқ. Ең дамыған демократиялық елдердің өзінде адамдар қырғынға ұшыраған лаңкестік актілер жағдайында барынша қатаң шаралар қабылдануы керек деп. Осы тұста президентіміздің оң шешім қабылдағанын айтты. 2 миллионнан астам мысалға халқы бар Алматы қаласына лайық. Анау жылу жүйесі болсын тез. Иә? Соны істен шығарған жағдайда. Болмаса ана вода каналдар ауыз суға тапшы. Ішіне мысалға у қосса, бір үш күннің ішінде халқымызды жойып аламыз ғой. Міне осы мәселеге келген кезде бұл дұрыс шешім болды. Және бұдан ешқандай қобалжитын ештеме жоқ. Жөн жосықсыз жалған ақпаратқа сеніп даурықпаға айналдыруға болмайды.